атса қырдасып, кетуші қалқатай сырласып, ұмытсам сол күнді, сол күнді кеш мені, есте ғой дариға, жайлау гүл кештері, есте ғой дариға, жайлау гүл кештері. Айтуым жұлдыздар жанғанда, қол созып көктегі арманға, жүрген кеш жүректен, жүректен өшпеді, аңсатты дариға, жайлау гүл кештері, аңсатты дариға, жайлау гүл кештері. Мына әнді табиғат өзі табиғаттан сұлу қылып жаратып қойған қыздарға арнағым келеді. Помада, мейкап, қас, кірпік, еш жеріне бояу тигізбейтін, лак, пак, в общем табиғи сұлулығына сеніп, ештеңе жағып, ештеңе қолданбайтын қыздарға арналады. Мүмкін емес, мүмкін емес. Отаныма жаңа бағыт әкелді, жастарымның құштарлығын көтерді, балдарымыз түсірсін де видео, ата-анасы айфондарын әперді. Қыран жайлы естігендер біледі, қабілетімен потолокты тіреді, құлақтарын ұмытуы мүмкін ғой, бірақ бірге телефоны жүреді. Асан қайғы бүкіл жерді шарлаған, ешбір жері қалмады ғой бармаған, байыса тек өз қазағым байысын, міне азамат еңбегіне таңғалам. Бойдақтықтың синдромы бойында, қатын алу жоқ па сенің ойыңда, жүре бермей үйленсейші ертерек, шаңқытып бір билейікші тойында. Үйленеді деп ойласақ мынаны, жынды адамның тірліктерін қылады, жүре берсең бойдақ болып салбырап, щеголдарда приколға тығады. Әр таңында үмітпенен атады, азаюда бойдақтардың қатары, тым болмаса біреулерге ұқсамай, ұстап алшы 30-дағы апаны. Біздің үйдің мақтаны, өз үйімнің қонағы, бір сұлумен бір тойым бар, бір суббота болады. Бар шаруаны сараптап, салып едім ақылға, жаңалық бар анашым, той болады жақында. Жаным орап көк гүлге, шегетеді от кеуде, хабардар бол ағайын, той жасаймын көктемде. Өмір заңы қасқағым, бойдақ күнді тастадым, көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым, көтеретін тойымды қайдасыңдар достарым. Ит болды ғой мына қыздың мінезі, мына түрме кім алады бұны өзі, жақындасаң шағып алады ысылдап, жыландардың ең улысы бұл өзі. Қырсықтығы төрт есекке жүк болған, ашуланса сөздері де нық болған, өзі тағы өлердей ақ сұлу ғой, жар болшы бір жігіттің құт болған. Бірақ бұның адам болу екіталай, байға тише өз өзіңді сақтамай, жасың болса мыңға келді жаным ау, осыны айтсам отыр дейді оттамай. 2005-тер Ганвест әнін жаттаған, 2004-тер Сәливаны сақтаған, 2003-тер семья боп жатқанда, 2000-дар тас ғасыры боп қалған. 99 өте көне адам ба, 98-лер давлениеден аман ба, 97-лер пенсияға жақындап, 96-лар әже болып қалған ба. Жас деп жүрсең өзімізді қазірде, 2005-лер лучший боп тұр әзірге. Бүкіл жерде жүре береді қысылмай, айналды ғой қазір олар көзірге. Вечер десе секіретін жайында, ауырады бір бармаса айында. Тек тақанса отырып, салаттарды опырып, киініп ақ тап болады дайынға. Жібереді тілектерін жаттаған, апарады подаркісін сақтаған. Билегенде секіріп, бет аузы көпіріп, ақырында мас боп қалады өтіріп. Алғыс деген әнді орындап. Көкжиек күн сәулесін таратқанда, уақыт бар көрінбейтін әр ақтаңда. Біз ұйықтап кеткен жоқпыз мәңгілікке, оятқан сансыз алғыс жаратқанға. Қалдырмас өмір атты жолда жалғыз, бағыңды бағала да тәубаға түс. Жарықты сыйлып беріп, сана беріп, жасаған жоқтан барлық Аллаға алғыс. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. Алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Көрінсе тіршілікте күндестерің, жөн болар жылы жұмсақ тілдескені. Алғыс айт дұшпанды да досыңдай көр, оларсыз биігіңді білмес еді. Жақсы сөз жанымызды байытар тек, жаманның жала жауып айтар кек. Сағаттай сырғып жатқан дүниеге, алғысың алғыс болып қайтады тек. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге. Алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Алғыс елдің бәріне.